Азан.кз ислам ағарту порталы ұсынады. Аузу биллахи мина шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Амма баъд. Раббы ишрах ли садри ва йассир ли амри ва хлул уқдатан мин лисани йафқаху қаули. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қадірлі мұхтарам мұсылман бауырлар. Бүгін қасиетті жұма уағызымыздың тақырыбы жәннат жайында болмақ, жәннатқа апарар жол. Біз мұсылмандар әрқайсымыздың жанымыз сол қасиетті жәннатты аңсайды, армандайды. Неге? Себебі біздің әуелгі адам, атамыз сол жәннатта болған. Адамның жаны жәннатты көрген, жәннатта болған. Содан кейін бұл мына жарық жалған дүниеде кейде көбімізге ұнамай жатады. Суық болса суық болды дейміз, ыстық болса ыстық болды дейміз. Яғни адамның көңіліне көп нәрсе жаға бермейтінің де бір себебі содан дейді ғалымдарымыз. Енді құрметті қадірлі ағайын, Алла субханауа тағала мұсылман баласына екі дүние берді. Бұл дүние біткеннен кейін о дүние басталады. Сол о дүниеге жұмаққа кіру үшін біз осында келіп отырмыз, құрметті ағайын. Алла тағала бізді жәннәти болуымыз үшін Құранда бұйырған бұйрықтары бар. Жәннәти болу үшін, тозаққа түскетпес үшін тыйған тыйымдары бар. Біз Алла берген ұлы уақытты, нығметті дұрыс пайдаланып, Құдай разы болатын, салихалы дұрыс амал жасайтын болсақ, сол өмірімізді дұрыстап өріп өтетін болсақ, Алла субханауа тағаланың жәннәтін иеленуге бізге Алла мүмкіншілік беріп қойған. Сол мүмкіншілікті алуға келген қадамдарыңыз құтты болсын. Жұмаға басқан қадамға Алла тағала сауаптан жазсын. Жұдырықтай жүрегімізді тыныштандыратын бірден бір нәрсе ол ағайын осы жұма намаз, Құран оқу, Құдайды еске алу. Сол арқылы біздің жанымыз жай табады. Алла тағала әрбір адамға өзіндік бір қиыншылықтар, өзіндік бір қайғы, қасірет, мұң береді. Бұл өмір адамды бірде қайғыртып жылатса, бірде қуандырады. Мәселен, ОБТ-о дейді. Мәселен, өмірде, мысалы, жылдық есеп деп жатады. Емтихан, сынақ, сол сияқты сондай келген кезде адамдар қатты не істейді, біраз қобалжып, жүректері жай табады. Сонда біз мына нәрсені, осы аятты еске алуымыз керек. Алла тағала қасиетті Құранда айтады: «Раббыларың үшін» дейді, «кеңдігі жер мен көктей болған, сендер үшін әзірленген жәннатқа ұмытылыңдар, жұмаққа ұмытылыңдар». Яғни жәннатқа асығыңдар, жәннәти амал жасаңдар. Шындығында, құрметті жамағат, біз Алла субханауа тағала осындай бір қысқа ғана өмір бергендіктен сол өмірімізді Алла разы болатын мына амалдармен мұсылман адам әрқашан соны ойынан шығармай істеп жүру керектігін қасиетті Бақара сүресінде Алла тағала айтады. Бірінші, ғайыпқа иман келтіру керек дейді жәннатты армандайтын адамдар. Ғайып, ол не ғайып? Бізге Алла ғайып, бізге о дүние ғайып, жәннат ғайып, тозақ ғайып, қабірдегі азаптар ғайып деген сияқты осындай періште, мысалы, біз көрген жоқпыз. Осындай ғайыптың барлығына, яғни тақуалар солай Алла тағалаға шын сеніп, осының барлығына иман келтіре отырып, намазды толық орындаса, Алланың ырзық несібесін жұртқа шамасы келгенше таратса, Құран кәрімді, яғни бұрын түскен кітаптарға шын жүрегінен иланса, сенсе, ақыретке, яғни о дүниенің барлығына иланып, соны күшейтетін болса, ол адамдар әлбетте жәннатқа кіреді дейді. Алла тағала, яғни қасиетті Құранда айтады: «Уиддат лил муттақин». Мен қасиетті
яғни сол жәннәт пейіш бағын тек қана тақуалар үшін ғана әзірледім дейді. Ал жәһәннәмді болса, тозақты болса, оны тек қана кәпірлер үшін әзірледім деп Алла Тағала қасиетті Құранда ескертеді. Демек, құрметті қадірлі жамағат, біздер сол жәннәтке Алла Тағала айтып отыр, кірулерің үшін тақуа болуларың керек дейді. Қасиетті Құранда Алла Тағала айтады, бұл Құран тек қана тақуа болған жандарды ғана тура жолға бастайды дейді. Егер сізде тақуалық жоқ па, онда Құран сізді тақуалыққа, яғни бастамайды дейді. Пайғамбарымыздан сұрайды, иман дегеніміз не деп. Сонда оқыс айтады, Аллаға, оның періштесіне, пайғамбарға, кітаптарға, ақырет күніне, тағдырда жаман мен жақсылығыңа шын жүректен сенуің, илануың, міне бұл сенің имандылығыңнан дейді. Одан кейін Алла Тағала қасиетті Құранда айтады, сөз жоқ, сендер барлықтарың маған қайтарыласыңдар дейді. Менің алдыма келесіңдер, есеп күні бар. Сонда кім Алладан мына өмірде қорқып, өмірін адал өткізсе, ол адамдар сондай не, яғни Алланың әзірлеп қойған, нығметі түгеп таусылмайтын, жұмақ деген, жәннәт деген пейіш баққа кірері хақ дейді. Екінші бір неде, Сәжде сүресінде Алла Тағала айтады, һәм ешбір жан істеген ісінің сауабы ретінде, олар мүміндер үшін, яғни көзайымдардан, жұмақ қызықтарынан не жасырылғандығын білмейді. Ол жұмақта әлі адамдар, жындар, тіпті періштелердің өзі білмейтін адам үшін әзірленген сондай Алла Тағаланың сый-сияпаты бар дейді. Енді қасиетті Құранда Алла Тағала айтады, һәм тақуаларға Раббыларың не түсірді делінгенде олар игілік дейді. Яғни көркем істі істегендер, Алла Тағала разы болатын жақсы амалдарды жасағандар бұл дүниеде жүріп, солар, яғни олардың жұрты жұмақ болмақ дейді Алла Тағала қасиетті Құранда. Енді Абу Хурайрадан жеткен хадисте пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям былай дейді: кімдегім маған салауат айтуын тоқтатпаса, құрметті ағайын, мынау мәуліт айы, салауат айтуын тоқтатпаса, Алла субханаһу тағала оның жәннатқа баратын жолын адастырмайды дейді. Ал кім пайғамбарға салауат айтуын тоқтататын болса, ол жәннатқа баратын жолынан адасады деп біздерге салауат айтып жүруді, пайғамбар сүннетін ұстануды не істеген бұйырған екен. Абдулла ибн Аббас, Алла о кісіден разы болсын, риуайт еткен хадисте пайғамбар, Алланың сәлемі болсын, былай дейді: жәннәттің 8 есігі бар дейді. Бірінші есігінде «Ла иляха илалла, Мухаммаду Расулулла» деп кәлима жазылған. Бұл есіктен тек қана пайғамбарлар, шахидтер және жомарт, жаны жомарт жақсы адамдар кіреді дейді. Екінші есіктен әрқашан дәретті жүрген, намазын толық орындаған адамдар осы есіктен кіреді дейді. Жақсылыққа бұйырып, ама адамдарды жамандықтан тоқтатып, әй, мынау жасап жатқан нәрсең жаман, күнә, бұны істеме деп содан тоқтата білген адамдар сол жәннәттің 4-ші қақпасынан кіреді дейді. 5-ші есігінен нәпсілерін жамандықтан тыйған шынайы мұсылмандар, ал 6-ші есігінен қажылық пен умра, кіші қажылықты орындаған шынайы мұсылмандар сол есіктен кіреді дейді. 7-ші есіктен өмірлерін Алла жолында сарп етіп, сондай Алланың ризалығын іздеп өткен адамдар сол есіктен кіреді. Және ата анасын, туған туыстарымен қарым-қатынасын жақсартқан, еліне, ұлтына, дініне, отанына пайдасы деген адам баласы сол жұмақтан кіреді дейді. Әрине, иман келтіргендерді Алла Тағала осылай мақтап жатыр. Демек, құрметті жамағат, Алладан қорққан салихалы пенде үшін адамдардың көзі көрмеген, құлағы естімеген адам баласының ойына да кіріп шықпайтын, мен сондай керемет жәннәт деген жайды сыйлық ретінде тақуа менен қорққан құлдарым үшін әзірлеп дайындап қойдым деген екен. Убада бин Самиттен жеткен риуаятта пайғамбарымыз айтып жатыр: жәннәтте 100 дәреже бар. Оның әрбір дәрежесі өз алдына көк пен жерді сыйдырады дейді. Сен егер сендер жәннәттің биіктігін сұрайтын болсаңдар, онда Фирдаус жәннәтін сұраңдар. Ол жәннәттің төресі деп айтқан екен. Құрметті ағайын,
осы отырған баршаңызға Алла Тағала Фирдаус жәннатын нәсіп етсін иншалла. Енді жәннаттың дәрежесі адамдардың мына иман ықыласына байланысты беріледі екен. Сіз ықылас иманыңызбен қаншалықты Құдайды разы ететін салихалы, тақуалы амал көп жасайсыз, сол арқылы сізге Алла Тағала жәннатта не береді, сондай дәрежелер береді. Сол дәрежеге кіруіміз үшін құрметті қадірлі ағайын, мына жалғанда Алла разы болатын көп амалдар жасап қалайық иншалла. Кім Алла Тағаланың әкелген қасиетті Құранына, пайғамбарымыздың сүннетіне еріп, сол жолды ұстанатын болса, ол адам әлбетте Алла Тағаланың пейішіне кірері ақиқат деген екен. Енді пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям айтады: "Ояқта адам баласы мәңгі өлмейді, тірі." Жұмаққа кірген адам, ояқта адам баласы еш уақытта еш нәрсені қайғырмайды. Уайым жоқ. Ояқта ауру жоқ. Бүкіл Алланың сүйген пенделері бір руаятта келеді, 30 жаста, бір хадисте 33 жаста келеді дейді. Яғни Иса пайғамбардың жасы. Сол 33 жаста, яғни нағыз жігіттің қылшылдаған ең мықты жасы. Адам баласының барлығы Алла Тағала қанша нығметі, сондай жәннат жап жасыл. Сондай пейіш бақ. Ол жақта адам қанша нәрсе ішіп жесе де, әр бір жеген, мәселен бір алмасын жесе, бүкіл тілі ғана емес, бүкіл денесі, тұла бойы оның ләззатын тартады дейді. Ол жақта үлкен кіші дәрет сындыру жоқ дейді. Ол жақта адам баласының бойынан сол терлейді, бірақ терісі жұпар иіс аңқып, қош иіспен миск сияқты әдемі болып ол неден шығады дейді. Расында бұл адам баласына Алла Тағаланың берген несі дейді, үлкен жақсылықтарының бірі дейді. Муаз ибн Джабалдан жеткен хадисте пайғамбарымыз айтады: "Жәннаттықтар жәннатқа денелерінде, беттерінде сондай түгі жоқ, көздері қара, үлкен жастары 33 жаста болады" деп тағы бір риуаятты келтірген екен сіздер мен біздерге. Енді құрметті қадірлі мұсылман қауым, Алла субханаһу ва тағала осы мұсылман пендесіне дайындаған қажыр қайраттарың қабыл болды. Ей Құдайдың сүйген құлы, кәнекей, мынау жәннат сен үшін әзірленген, кіре ғой деп осылай періштелер, әдемі кейіпте келген періштелер адам баласына ол дүниеде сондай қызметтер жасайды екен. Олар сондай жақұттарда отырады. Інжу, маржан, кәсәлері алтыннан болған. Ол жақта адам жібектен әдемі киім киеді. Және олар күнде-күнде сұлулығы артырып, күнде-күнде әдемі болып тұрады дейді қасиетті кітабымыз Құран Кәрімде. Алла субхана ва тағала Алладан шын қорқып, харамдарды істемей, өмірін барғанша адал еткізіп өмір сүріп жүрген мұсылман пендеге, Алладан шын қорққан тақуаларға Алла Тағала екі жәннатым бар деп қасиетті Ар-Рахман сүресінде уәде берген екен. Ол жақта еш уақытта көре алмаушылық, жау, дұшпан деген нәрсе болмайды екен. Адамдардың барлығының көңілі, барлығының жүрегі бір болады екен. Ал енді сондай бүкіл адам баласы жүрегі бір болып, Аллаға деген пейілі, ниеті бір болған кезде, ол жақта бейбіт, тыныш, жаймашуақ, жақсы өмір Алла Тағала нәсіп етеді екен. Алла Тағала айтады: "Егер құлым дейді, менен шынымен қорықса дейді, тақуалығымен, мен олардың дейді ұстайтын қолы болам, еститін құлағы болам, көретін көзі болам, жүретін аяғы болам" дейді. Ей пендем, яғни біз шындығында осындай досты қалаймыз ба? Онда біз әлемдердің Раббысы болған Алла Тағалаға ерекше берілейік. Ол Алладан ерекше, яғни қорқайық. Арамызда бір-бірімізден ренжістік па? Алладан кешірім сұраймыз: "Е Алла, мені кешір" деп. Е? Бірақ біз бір-бірімізді кешірмей жүрсек, Алланың кешірімінен қалай біз үміттенеміз? Е Алла, бізге рахымыңды бер деп айтамыз. Бірақ біз бір-бірімізге рахым мейірім көрсетпесек, Алладан қалай бізге рахым мейірім төгіледі? Сондықтан құрметті ағайын, біз бір-бірімізді жақсы көрейік, бір-бірімізді кешіре білейік.
İmam Bukhari, İmam Müslim'in gelgen hadiste aytat, kimde kim şın jürögümen Allah Tağalağa serik kospay, Allah Tağalağa şirk keltirmey, ülken kişi şirkten Müslüman saktanıp jürsü, ol adam cennettin töründe bolat dey. Karanız, kimde kim Allah buyurgan namazına bekem bolup, takvalık ve namazını ötep jürsü, tolıkkandı. Mümkünçülükünce 5 vakit namazın meşitte özbey jamaatmen oqsa, ol adamga Allah cennette vade etken dey. Ekinci kim şın jürögümen orazasın ıstaytın bolsa, ol adam Ar-Rayyan kaqbasından cennetke kiret dey. Kimde kim taŋ namaz ben asır namazdı öte saq bolıp, muqiyat bolıp namazın qaza kılmay ötep jürsü, ol adam cennettin töründen orın beret dey. Paygamberimiz aytat, kimdeki mına iki jağının ortasındağı jumsaq eti tiline jäne yatta bolsa, olu sözde ne jok deydi? Eki butun ortasındağı saq bolsa deydi. Künädän, olardı haramğa tüsüden, Kudaydan korkkan türde özün näpsisin tiya biletin bolsa, men ol adamğa jännätti kepildeme berem deydi. Garantiya berip tur paygamberimiz. Qaraңыз. Demek, hürmetli ağayın, paygamber aytkan jännätke kiruudi qalasaq, osı iki nersege saq bolayık. Odan keyin kimnin akırgı sözü ölötün kezde La ilahe illallah Muhammed Resulullah bolsa en soñğı sözü ol adam esep kıysapsız jannetke kiret deydi. A kim men janım jan alkımğa kelgen kezde osı sözdü jeñil aytuwım jeñil bolsın desek onda mına durıs densaulık bar kezde akıl es oyda bolğan kezde durıs adam bolayık. Дұрыс қартая білейік, дұрыс адам кейпінде өмір кеше білейік, оның өз үлкен бір нығмет Алланың берген. Сондықтан кім ля илаха илляллаға еңбек етсе, ол адам өлер кезде айтады ол сөзді. А кім ол адам ол сөзге еңбек етпесе, ол сөзді айтуы екі талай. Және айтады, кімде кім үш қызды тәрбиелесе, ол адам жұмаққа кіреді дейді. Иманды қылып. Және кімде кім бір мұсылман бауыры Hatta ауырып жатса, науқас болса, оған барып зиярат жасап, ауруына жәрдем беріп дұға етсе, ол адам жәннәти жақсы амал жасаған болып есептеледі деді. Кім біліп қойыңдар деді, шыншыл болыңдар деді пайғамбарымыз. Кім шыншыл болса, оның шыншылдығы оны тақуалыққа жетелейді. Ал оның тақуалығы ол адамды жұмаққа, жәннәтке жетелейді деген хадисті имам Бухарида келтірген екен. Пайғамбарымыз айтады тағы да, «Эй, мұсылмандар, сендер өз ара бір-бірлеріңе сәлем жайыңдар, сәлемдесіп жүріңдер, сондай әдемі бір жұмиған күлде ассаламу алейкум деп бір-бірімізге амандасып, таны-таныма мұсылман бір-біріне сәлем беру керек. Және олар аш адамды, болмасын бір мұсылман бауырына тамақ беру, тамақ тарату, және түнгі намаз, тахаджуд намазға барлық адам ұйықтап атқан кезде, өзі ұйқыдан тұрып ояу боп, барлығы тыныш, ұйқыда жатыр, бірақ сен ояусың. Жүрегіңді жаратқан Жаббар Хаққа жүрегіңді беріп, жүрегіңді Алла Тағаламен байланысқа құрып, сонда ерекше Құдайға беріліп жатса, ол адам жәннәттің төрінде болады деген екен имам Тирмизиде келген хадис шәриф. Ендеше, құрметті қадірлі ағайын, біз осы Cennetka aparatın yolu men, cennetka jeteliyitin jaksamaldar men, kündüz tünü amal etuge biz ıhlastanayık. Allah Tağala özünün salih kuldar üşün köz körmegen, kulağı estimegen, jäne adamdar elestete de almaytın, daim bitpeytin nığmetter äzirlep koygan, dep Allah'ın elisi bir hadisin İmam Bukhari'de gelgen. Bizge aytat, sonday närseni men senderge äzirledim deyt. Ey adam balası, mına bolmaşı, aldamşı, sasık dünyaya berilip, sol mängi baratın rahat jaylarından ayrılıp kalmaŋdar, saq bolıŋdar. Allah Tağala Kur'an'da aytat, İnna Allah ıştara minel mu'minine enfusahum ve amvaluhum bi enne lehumul cenne. Sonday küdüksüz Allah mümündirdin canların, maldarın, Cennetpen ayırbastap aldı deydi. Kezinde İslam tarihinde Abu Bakır, Omar, Osman, Ali isimdi radiyallahu anhüler bükül canın, tənin, malın
Алланың жолында арнай білу арқылы олар не істеді? Бүкіл өмірін жәннәтпен айырбастай білді. Алла берген бүкіл байлығын Алла жолында сарп ете отырып, олар сол дүниені жәннәтпен алмастыра білген асыл адамдар. Олар тарихта алтын әріппен аты қалды. Олар көзі тірі кезінде Құдай разы болып, «Эй құлым, эй Әбу Бәкір, әй Омар, сен жәннәттіксің» деп көзі тірісінде жұмақпен сүйіншіленген адамдар. Демек, құрметті ағайын, осы жақсы адамдардың бізге өнегелі өмірі үлгі. Әрбір адамның өзінің идеал тұтатын бір тұлғасы болу керек. Ол тұлға әз пайғамбар. Екі дүние сардары біздің Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям. Ол кісінің салып кеткен сара жолы біздер үшін үлкен ғибрат. Ол кісі бар жоғы 23 жылдың ішінде дін исламды алып келіп, адамзаттың санасына сіңіре білді. Сахаба сияқты керемет тұлғаларды тәрбиелей алды. Бір сахаба сұраған екен: «Я Расулулла, Алланың сүйіктісі, жәннатқа менің қызығушылығымды арттыратындай маған бір жақсы өсиет айтыңызшы жәннат жайында». Әлгі сахаба айтқан екен: «Ол жақта, жәннатта пайғамбар болады ғой. Сен неге солған асықпайсың?» Яғни бірақ сөз: жәннатта пайғамбар болады. Кім пайғамбармен бірге болуды қаласа, кім жәннатқа кіруді қаласа, онда пайғамбардың айтқан жолымен жүрсін. Пайғамбарымыз не деді? Пайғамбарымыз айтты: «Мен сендерге нені берсем алыңдар, неден тиған болсам одан тиылыңдар». Қараңыз, Алла Тағала бізге айтады: «Сендер маған сеніп пайғамбардың жолына ерсеңдер, сендер үшін сондай үлкен-үлкен, яғни минбарларда отыратын жұмақ, жәннат бар, сол пейіш баққа кіресіңдер» деп Алла өзі уәде беріп жатыр. Абай Құнанбай бабамыз айтады: «Алланың өзі де рас, сөзі де рас. Рас сөз еш уақытта жалған болмас. Алла айтты ма, Алланың сөзі рас. Алла уәде берді ма, Алла уәдесін орындайды». Алла Тағала кімге уәде беріп жатыр? Муттақиын болған, тақуа, Құдайдан шын қорқа білген мүмин, мұсылман үшін Алла Тағала жәннатты уәде беріп жатыр. Демек, құрметті қадірлі ағайын, еш уақытта нығметі түгіп таусылмайтын, ішінде неше түрлі сый сияпаты, сыйлығы бар жәннатты бізге әзірлеп дайындап қойған болса, біз сол жұмаққа, сол жәннатқа шамамыз келгенше асығуымыз қажет екен. Алла Тағала Құранда айтады: «Вәбәшшир», оларды қуандыр дейді. Пайғамбарға айтып жатыр: «Оларды сүйіншіле» дейді. Немен? Астында өзендер бұлқып ағып жатқан жап жасыл сондай талдар жел тұрып, жапырақтары сыңғыр қаққанда сондай бір керемет, адамның жанын баулайтын әсем әуен шығады дейді. Сондай жәннатпен оларды сүйіншілеңдер дейді. Тағы да Алла Тағала Құранда бір аятта айтады: «Жәннату адн ядхулунаха ва ман салаха мин абаихим ва азваджихим». Олар адын жәннаттарына кіреді. Кім? Құдайдан шын қорққан тақуа Алланың пенделері, аталары, жұбайлары және ұрпақтарының арасынан жақсылары да олармен бірге кіреді. Бірге, яғни салих, тақуа болған барлығы бірге кіреді. Періштелер де әр есіктен қатарына келіп, періштелер: «Сабыр еткендерің үшін, бір күнәға қызықтың, бірақ Құдайдан қорықтың, сабыр еттің, ол күнәға бармадың. Сол сияқты әрбір нәрсеге сабыр еткенің үшін сендерге сәлем болсын». Періште айтып жатыр: «Сендерге Алланың сәлемі болсын. Бұл дүние тіршілігін қандай жақсы ақыры» дейді. «Мына дүниені қандай әдемі атқарып шықтыңдар. Мына сынақ өмір сырғып ақты, бірақ сен соған әрбір келген сынаққа сен сынып қалған жоқсың. Емтихан, сынақ алаңды дұрыстап атқара білдің. Ей Құдайдың сүйген құлы, кәнекей, мына жұмақ сен үшін әзірленген, кіре ғой» деп сол періштелер адам баласын жәннатқа осылай жетелейді екен. Тағы да Құранда Зумар сүресінде 73-ші аятында Алла Тағала айтып жатыр: «Раббыларына қарсы келуден сақтанып жүргендер», мына сіз бен біз сияқты мұсылмандарға айтып жатыр, «топ-топымен», яғни топ-топ боп жамағатымен олар жұмаққа жеткізіледі дейді. Жәннатқа жетіп есіктері ашылады жәннаттың. Оны сақшы періштелері: «Сәлем сендерге, сендер жақсы болыңдар,
жақсы өмір сүрдіңдер, енді мәңгі қалу үшін мұнда, мынау жұмаққа, жәннатқа кіріңдер, деп осылай періштелер біздің қолымыздан алып жәннатқа жетелейді екен, құрметті жамағат. Сен мүмін ерлер, мүмін әйелдер алдарында, оң жақтарында сәуле шашып тұрғанын көретін сол күн, бүгін астарынан өзен ағып жатқан жұмақпен оларды қуандыр, онда мәңгі қаласыңдар. Міне бұл табыс, ең зор табыс, осы табыс деп Алла субханаһу ва тағала айтқан екен. Демек, қадірменді көзі қарақты мұсылман бауырлар, мына біздің атамыз айтады, мына өмір қамшының сабындай өте бір қысқа ғұмыр. Бірақ кейде осы мына дүниенің жылтырағы алдамшы бізді кейде алдап, кейбір күнәға шайтан алейхи лана уәсуәса салып бізді азғырат, бізді алдайды, арбайды. Артымыздан, алдымыздан, оң жағымыздан, сол жағымыздан шайтан әрекет жасайды. Себебі адамзаттың қас дұшпаны малғұн шайтан осы адамның кесірінен жәннатта періштелерге сабақ беріп жүрген жерінен жұмақтан қуылған. Алла тағаланың бұйрығына бойсынбай. Мен адамды жаратам, сен оған құрмет көрсет, сәжде қыл деген кезде ол не істеді? Тәкаппарланды. Ол топырақтан жаратылған, мен оттан жаратылғанмын, мен одан ерекшемін деді. Алла тағаланың бұйрығына бойсынбағандықтан ол тозаққа айдалды. Бірақ Аллаға айтты, «Я Рабби, сен маған рұқсат бер, сен осы сүйіп жақсы көріп жаратқан пендеңді қиямет қайымға дейін, ақыр заман болғанша мен бұны алдап, арбап, азғырып өтейін». Алла тағала айтты, «Маған сенген мұсылман тақуа құлдарым, ей шайтан малғын, сенің айтқан жолыңмен жүрмейді, сенің уәсуәсіңе ермейді, бірақ біліп қойсын, қайсы бірі сол пенделеріңнің ішінен, қайсы бірі сенің алдау арбау азғыруыңа еріп сенің жолыңмен жүрсе, сенімен бірге мәңгі тозаққа салам, сенімен бірге мәңгі тозақта жанат», деді. Содан кейін шайтан бізге дұшпан болып жерге осы қан мен терінің ортасына жүріп бізді әрқашан өзімен бірге сол жаман жайға алып кетуді қалайды, жаһаннамға. Алла содан сақтасын, құрметті ағайын. Алла тағала сол дұшпан болған шайтанға қарсы тұра білетін Алла бізге имани иммунитет берсін, діни сауап берсін, Құдайдан қорқатын тақуалық берсін. Уа ахиру дауана ва алхамдулиллахи раббиль аламин. Амин. Аллаху акбар.